Шамамен 6000 теңгедей. Gel yanıma, gel. Таңғы асымызды ішкеннен кейін мына жерде жаңа терезенің алдынан көрдік, гоночный площадка бар екен, соған келдік. Бүгін бұл жерде кәсіби мамандар жарысып жатыр екен. Негізі жай күндері бұл жерде ақша төлеп, бала шағамен кіріп, жарыс машиналарына мінуге болады, бірақ бүгін осындай ерекше күн екен. Керемет жарысты тамашаладық. Otur, otur. Tamam, öyle yapma. İzlesin. Міне, қосымша көңіл көтеретін жерлер үшін ақы төлейсіз. Мысалы, бұл гоночная площадкада қазір тек қана кәсіби мамандар жұмыс істеп жатыр, сондықтан біз тек қана сырттан тамашалап қайттық.